Танып. Мен бұл дипломдық жұмыста қолымда бүркітті ұстап, қасында адал итімен ат үстінде келе жатқан аңшыны бейнеледім. Ал артқы фонда күздің алғашқы күндерін салдым. Мен бұл композицияны салу үшін ақ пен қара түстерді қолдандым. Ақ пен қара бұл контрасты монохромды тіркесім. Бұл тіркесім арқылы біз формалардың үйлесімділігіне қол жеткізе аламыз. Мен бұл суретті салу үшін ұзақ уақыт бойы ат пен иттің анатомиясын зерттедім. Аңшылық бұл ел қанында, дәстүрінде қалған құндылық. Қиын заманда ауылды, қиын қиын қыстау заманында ауылды аштықтың зардабынан аман етіп қалдырған аңшылар болды.